Армыстар эфирде жаңалықтар студияда Мөлдір Доспаева, Сурды Удармада Самалжан Темір. Алда көретіндеріңіз. Баянауылда жабайы құс қырылды. Апаттың неден болғанын анықтау үшін мамандар сынама алып, сараптама нәтижесін күтіп отыр. Коронавирус қайта өршіді. 84 елде науқас саны күрт көбейді. Ауруханаларда маман жетпей жатыр. Астанада үш ауысымды мектеп мәселесі әлі шешілген жоқ. Биыл 280 мың бала қолына әліппе ұстайды. Қаланың білім ордалары бұған дайын ба? Баянауыл ауданында жабайы құстар қырылды. Күркелі ауыл маңындағы Қосшау қаракөлінен алдымен саралағаздардың өліксесі табылды. Кейін аққу мен басқа да құстың құрылғаны белгілі болды. Ветеринарлар індеттің себебін анықтау үшін сынама алып патогендік сараптамаға жіберген. Көлді тазалауға тұрғындармен қатар Баянауыл ұлттық табиғи паркінің қызметкерлері де атсалысып жатыр. Аудандағы барлық көл бақылауға алынды. Ветеринарлармен алынған патологиялық материалдар зерттеліп жатыр. Әлі нақты ешқандай заключение берген жоқ. Енді екі нұсқа бізде. Біріншісі жаңағы соқұстардың ауру болуы мүмкін деп ойлаймыз. Екіншіден сол көлдің маңында жаңағы ауыл шаруашылық қожалықтары бар екен. Олар жаңағы өздерінің егістіктерін пестицидтермен уландырған екен. Мүмкін содан ба деп ойлаймыз. Бүгін Ақордада мемлекет басшысының төрағалығымен өткен арнайы кеңесте еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуы және үкіметтің орта мерзімді кезеңге арналған болжамдары қарастырылды. Мемлекет басшысы үкіметке макроэкономикалық көрсеткіштерді болжау және мемлекеттік бюджет сапасын арттыру, орталықтағы және жергілікті деңгейдегі мемлекеттік шығындарды басымдықтарға қарай реттеудің нақты механизмін енгізу, сондай-ақ көлеңкелі экономика мен күрес шараларын күшейту туралы міндет жүктелді. Келесі жылы экономика 5,6% шамасында өседі, ал инфляция деңгейі 5,5-7,5%-ға дейін төмендейді деп болжанып отыр. Қостанай облысында шаруа қожалығының басшысы жалған шот фактура жазумен айналысқан. Оның құйтырқы әрекетін қаржылық мониторинг агенттігі анықтады. Күдікті 6 мекеменің атына бас аяғы 1 миллиард теңгеден астам соммаға жалған есеп құжат жазып берген. Осы арқылы қарсы тарап 200 миллион теңге шамасындағы салықтан жалтарып отырған. Қазір аталған іске қатысты сотқа дейінгі тергеу жалғасып жатыр. Алматыда қалалық емхана бухгалтерлері сотталды. Мұны сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі хабарлады. Бас бухгалтер мен оның қарамағындағы қызметкер 341 миллион теңгеден астам бюджет қаржысын жымқырған. Ауруханада жұмыс істемейтін адамдарға жалақы беріп, басқа да төремдерді заңсыз аударып отырған. Медеу адамдық сотының үкімімен емхананың бас бухгалтері 7,5 жылға, ал оның қарамағындағы қызметкер 7 жылға сотталды. Үкім әлі заңды күшіне енген жоқ. Қазақстандықтардың отандық тегін медицинаға көңілі толмайды. Халық арасында жүргізілген сауалнама осыны көрсетті. Екінің бірі денсаулық сақтау саласына шағымданады. Айтуларынша күрделі ауруларды былай қойғанда қарапайым талдауларды тапсырып қажетті дәрігеріне көрінудің өзі мұң. Алайда жауапты министрлік жылдан жылға бәрін жеңілдетіп жатырмыз дейді. Мәселенің мән-жайын тілшіміз Дамир Берікұлы анықтап көрді. Қызылордалық Мәуе Байсариева бізде дәрігердің қабылдауына жазылу үшін кемінде бір ай кетеді. Жақында жарақаттанып қалған ол ақырында ақылы емханаға барыпты. Құлап өзім жаныма батқаннан кейін сол бірден Ақтөбеге барып көріндім. Бәрі ақылы түрде. Анализдер де ақылы, врачқа көріну де ақылы. Басқалар да осындай пікірде. Барсаң жөнді қаралмайды. Отырасың, кезек күтіп сені. Өліп қалғаннан кейін сені қарағанның керек не оны? Узкий специалистке бару үшін терапевтен өту керекпін. Анализдерді өтесің, узкий специалистке тағы да терапевтке жазылу керексің. Сонда қалай емделеміз, уақытымыз 3 ай, 4 ай кетеп бір маманға бару үшін. Биыл денсаулық сақтау министрлігі енді елді бұлай сарсанға салмаймыз деген еді. Бірақ тек 8 жағдайда ғана бейінді дәрігерге тікелей жазыла аласыз. Олар ауыр жарақат, онкологиялық ауруға күдік болса, диспансерге есепте тұрса, стоматолог, акушер, гинеколог және психологқа жолдамасыз баруға болады. Пациенттің жағдайын пациент өзі емес, дәрігер бағалайды. Консультативтік диагностикалық зерттеулердің нәтижелеріне қарай оған қандай тар буынды маман қажет екендігін анықтайды. Ал бас ауырып балтыр сыздаған терапевт өзі емдейді дейді министрлік өкілі. Ал учаскелік дәрігерге кезекті жою үшін науқастың медициналық картасын толтырып, жолдама беру медбикелерге тапсырылмақ. Жалпы жыл басынан бері медициналық және фармацевтикалық бақылау комитетіне емдеу мекемелерінің үстінен 6 мыңдай арыз түскен. Бұзушылықтар бойынша 37 миллион теңгеден астам сомаға
805 әкімшілік хаттама толтырылды. Бұл 2023 жылғы сәйкес кезеңмен екесе артық. Негізінен медициналық көмек көрсетуді ұйымдастыру стандарттан өрескел бұзуға ол шамамен 44%. Құзырлы орган өкілдері дәрігерлер дұрыс қарамай, құқыңыз бұзылса, комитетке хабарласуға болатынын айтады. Емханаларда жиі кездесетін тағы бір мәселе, оларда МРТ, КТ секілді зерттеулерге кезек алу өте қиын. Егер өзіңіз тіркелген мекеме сізді осындай тексерісімен 10 күннің ішінде қамтамасыз ете алмаса, олар басқа мекемемен келісіп, сізді осы аппараттан өтуіңізді қамтамасыз етуі тиіс. Бұл медициналық жарна төлеп отырған әрбір адамның заңды құқығы. Дамир Берікұлы, Қайрат Ақтөреев, Мұхаммедәлі Тілдабаев, хабар. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы маймыл шешек індетінің таралуына байланысты халықаралық деңгейде төтенше жағдай жариялады. Жыл басынан бері 14 мыңнан астам адам осы дертті жұқтырған, оның 524-і көз жұмды. Соңғы жылдары Африкадан басқа да елдерде таралуы өршіп барады. Бұған қоса көп елде коронавирус қайта өршіп тұр. Мәселен, Оңтүстік Кореяда вирус жұқтырғандардың күрт көбеюіне байланысты ауруханаларда маман жетпей жатыр. Дәрі-дәрмекте тапшы. Ресейде де соңғы 5 апта бойы науқас көбейген. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өкілдері арқаны кеңге салуға болмайды дейді. Virus is circulating in all countries. COVID-19 көп елде тарап жатыр. Кейінгі бірнеше аптада 84 мемлекетте науқастар саны көбейген. Әр өңірге байланысты көрсеткіш 10%-дан асады. Еуропада тест тапсырып жатқандардың 20%-ында оң нәтиже көрсетіп жатыр. Бәйтерек ғарыш кешенінен келесі жылдың аяғында алғашқы зымыран ұшырылады. Сынақ кезеңі 2027 жылға дейін жоспарланған, содан кейін ғана коммерциялық ұшырылымдар жүзеге асыра бастайды. Ғарыш технологияларын дамытуға бағытталған жоба қазір қандай деңгейге жетті? Бұл туралы тілшіміз Нұрлан Жақыпбеков баяндасын. Бәйтерек ғарыш кешенінен келесі жылы Союз 5 зымыраны зеңгір көкке жол тартады. Бұл жоба болашақта табысты болмақ. Себебі аталған саланың қызметіне сұраныс әлемде жыл сайын артып келеді. Ең бастысы ғарыш технологияларын меңгерген мамандардың біліктілігін арттыру қолға алынған. Бұл енді инновациялық жоба болғандықтан, әрине бізге көптеген мамандар керек, оларды оқыту керек, олар практикадан біздің кешенде өту керек. Көптеген спутник топтарын ұшырылатын тапсырыстар бола береді. Олардың тапсырыстарын бәрін ғарыштық кешенге шығару үшін ғарыштық зымыранмен арқылы шығару керек. Ғарыштық кешендерден ғарыштық зымыран тасығыштар шығару керек. Сол біздің бәйтерек сияқты. Жобаны жүзеге асыру үшін 2018 жылы Зенит ғарыш кешені Ресейден Қазақстан меншігіне өтті. Бүгінде нысан қайта жаңғыртылуда. Мамандардың айтуынша, бұл жерден ұшырылатын зымыран тасығыш қазіргі талаптарға толық сай келеді. Бұл жерден кезінде Зенит зымырандары ұшырылған, ал келесі жылдан бастап дәл осы тұғырдан экологиялық таза отын пайдаланатын Союз 5 ғарыш кемелері көкке самғайтын болады. Сондықтан бұл жерді қазіргі уақытта қайта жаңғырту жұмыстары тиісті кестеге сай жүргізіліп жатыр. Қазір жер үстіндегі нысандарға құрылғыларды орнату жұмыстары жүріп жатыр. Бұл жұмыстарды 1,5 жылдың ішінде атқару жоспарланған. Жоба жүзеге асқан кезде отандық жерсеріктермен қатар шетелдің де құрылғыларын ұшырамыз. Зымыран ұшырылымдарын басқару орталығы да толық қайта жабдықталады. Ол үшін соңғы үлгідегі технологиялар қолданылады. Нұрлан Жақыпбеков, Нұржан Мұзарапшин, Қызылорда облысы, хабар. Әлем атом энергиясына мұқтаж. Арнамызға сұхбат беріп, пікір білдірген халықаралық сарапшылар осылай деп отыр. Бүгінде жаһанның жетекші мемлекеттері баламалы қуат көзін көбейтуге күш салуда. Біздің елде де оған басымдық беріліп отыр. Бірақ бүгін ертең керек энергия көлемін беретін экологиялық таза, экономикалық тиімді, бастысы энергетикалық қауіпсіздікті қамтамасыз ететін бірден бір жол атом энергетикасы дейді мамандар. Айтуларынша, қазіргі технологиялар қауіпсіз қуат көзін алаңсыз алуға мүмкіндік береді. Әлемнің 31 елінде 440 атом реактор жұмыс істеп тұр. Бұлардың барлығы жылына 370 гигаватт электр энергиясын өндіреді, немесе дүниежүзінде өндірілетін көлемнің 20%-ға жуығы. Ең көп реактор саны ақшта болса, атом энергиясын өндіруден жетекші ел Франция. 56 атом реакторы елдегі электр энергиясының 70%-дан астамын береді. Ал 47 миллион халқы бар Испанияда қоғамдастық өкілдері ядролық қауымдастық құрып, үкіметтің назарын атом станцияларын көбейтуге аударуда.
Испан үкіметі қайта жаңартылатын энергия көздеріне басындық берет. Бұл әрине жақсы шешім. Тек қайта жаңартылатын қуат көздерін 47 миллион адамды қамтамасыз етуге жетпейді. Сол себепті тұрақты энергия көздерінде қосу қажет. Экологиялық таза әрі тиімді қуат көзі ядролық энергетика. Бұл бізде жеткілікті назарға алынбаған. Франция, Ұлыбритания, Еуропадан тыс, Қытай, Үндістан, ақш тәрізді өзге де елдер болса, керісінше АЭС алып ядролық энергетиканы дамытып жатыр. Қытайда бүгінде 55 ядролық энергоблок жұмыс істеп тұр. Олаз десеңіз, қазір 26 жаңа энергиялық блок және салынуда. Көршілер энергия тапшылықты жою үшін соңғы 5 жылда 13 миллиард доллар бөлген екен. Бүгінгі технология өткен ғасырдағыда емес, әлде қайда қауіпсіз. Ғылыми технологиялық зерттеу жасалған. Соған сәйкес, ескі энергоблоктарда жаңғыртылып жатыр. Бұл әлеуметтік экономикалық жағынан да аса тиімді. Мәселен, Синчань атом электр станциясы 30 жыл үздіксіз жұмыс істеп, бүгінгі дейін 810 миллиард киловатт сағат энергия өндіріп, ұлттық экономикаға қыруар пайда келді. Қазақстанға атом станциясы керек пе? Мамандар бір ауыздан керек дейді. Айтуларынша ол энергетикалық тәуелсіздікті қамтамасыз ететін үлкен фактор. Кадр мәселесіне келсек, ұлттық ядролық физика институтында бүгінде 750-ден астам инженер еңбек етеді. Ол аз десеңіз, біздің мамандар атом реакторымен 60 жылдай болды жұмыс істеп келеді. Егер қазақстандықтар референдум қолдайтын болса, Қазақстан таңдаған атом электростанциясының түрі су реактор деп аталады, энергиялық реактор деп аталады, яғни екі контурлы. Ал МАГАТЭ-нің талабы бойынша зерттеу реактормен атом электростанциясына қойылатын талап бірдей. Сондықтан 57 жыл бойы осы атом электростанциясы барды есептеуге болады. Біріншіден, екіншіден, сол жаңа су зерттеу реакторында 57 жылдың ішінде ол жақта да кадрлар дайындалып келе жатыр. Сулы энергиялық реактор деп отырғаны 3-3 плюс буынына жатады. Мамандар оның қауіпсіздік жүйесін былай деп сипаттайды. На станциях поколения 3+3 және 3 плюс буындағы станциялар темір бетон жабындармен қапталады. Ол 8 балға дейін зілзалаға төтеп бере алады. Тіпті үлкен ұшақ келіп соғылса да 400 тонна соққыға шыдас береді. Бетін ары қылсын, апатты жағдай болып қалса, реактордан радиоактивті заттар бөлінетіндей болса, барлығы герметикалық жабының ішінде қалады. Мамандардың есебінше аталған буындағы реакторда апат 10 миллион жылда бір болады. Ал реактордың жұмысы 60 жылға есептелгенін ескерсек, қауіпсіздікті ойлап қам жеуге негіз жоқ. Елімізде атом электр станциясы болған. Жылдам нейтрондармен жұмыс істейтін әлемдегі тұңғыш ядролық реактор Ақтау қаласында 1972-1999 жылдар аралығында сәтті жұмыс істеді. Ал референдумға келсек, ол осы күзде өтеді. Берік Дүйсенбай, Айдос Меделбеков, хабар. Қостанайдағы Агромаш зауыты орақ науқаны қарсаңында күшейтілген жұмыс кестесіне көшті. Дихандар жеңілдетілген несие беру бағдарламасы бойынша комбайн мен тракторды көптеп сатып ала бастаған. Бұл мақсатқа ел қазынасынан 100 миллиард теңге бөлінді. Өңірдегі машина жасау кәсіпорнының жұмысымен мәжіліс депутаты Азат Перуашев танысты. Зауыт алдында ине шаншырлық орын жоқ, ауыл шаруашылығы техникалар қойылған. Жуырда олардың барлығы егістік алқабына шығарылады. Өйткені бірнеше күннен кейін астық жинау науқаны басталады. Шаруалардың барлығын қажетті техникамен қамтамасыз ету үшін өндіріс орындары қарқынды жұмыс істеп жатыр. Біз шаруаларды қажетті техникамен қамтамасыз ету үшін екі ауысымда, күндізде түнде де жұмыс істеп жатырмыз. Биыл 300-ге жуық Есіл, Дуэсфар, Лавол маркалы комбайндарын құрастырып шығардық. Шаруалар күтіп отыра алмайды, олар астықты дер кезінде жинау шарт. Мамандар ауыл шаруашылығы техникасына деген сұраныстың артуын жеңілдетілген несие беру бағдарламасының іске қосылуымен байланыстырып отыр. Дихандар 6% үстемемен комбайн тракторларды сатып алуда. Үкімет ауыл шаруашылығы техникаларын сатып алу үшін 100 миллиард теңге бөлді. Бұл үлкен көмек. Осы бағдарламаның арқасында ауыл шаруашылығы техникалар паркі кем дегенде 6%-ға жаңартылады. Зауыт басшылығы отандық өнім үлесін арттыруды қолға алған 600-ден астам маман осы бағытта жұмыс істеп жатыр. Мәселен, Аллюр зауытында жолаушылар вагондарының шанақтарын дәнекерлеуге және бояуға арналған жаңа робот желілер іске қосылды. Пластика кептіретін, бояу жасайтын цех бұрын кезде болған, тек мына шілде айында ғана ашылған. Өзіміздің өндірушілерімізді шикізат пен материалдармен қамту сияқты мәселелер қазіргі кезде мына күшке енді және де бұл соның нәтижесі. Мәжіліс депутаты кәсіпорын ұжымымен де кездесті. Үздік мамандар еңбегім еліме медалімен марапатталды. Гүлмайра Қуатбайқызы, Наталья Строкова, Ермек Мұхамедияров, хабар Қостанайдан. Ұлытауда ауыл шаруашылығын субсидиялауға облыс қазынасынан 4 миллиард теңге бөлінді. Оның басым бөлігі мал басын асылдандыруға және мал азығын дайындауға қажет техника сатып алған фермерлерге беріледі. Өңірде жайылымдық жер аз, шаруалар мал азығының 30%-ін өзге аймақтардан сатып алады.
Жаңарқа ауданына қарасты Мирас шаруа қожалығы етті мал өсіру бағытында құрылған. Мал басы өскен сайын жайылым тапшылығы туындап, 2019 жылдан бастап көп жылдық шөп егуді қолға алған. Шаруашылық қазір 150 гектар жерден өнім жинап отыр. Шөп тұқымын алуға мемлекет қолдау білдіріп, егіс алқабын суаратын қондырғыларды сатып алуға кеткен шығынның 50% субсидиялаған. Бұршақ тұқымда шөптен біз осы екінші жылға кетіп бара жатыр. Экспорсет деген жоңышқағының туысқаны осы шөпті көбейтіп өсіруді қолға алып жатырмыз. Осының барлығы біздің шаруа қожалығының мобильді қозғалуына және модернизациялық кішігірім шаруаның басында реформалар жасап жатырмыз. Қожалық келер жылы егіс алқабын тағы 200 гектар ұлғайтуды көздеп отыр. Әзірге өңірде мал азығын өсіретін екі ақ шаруашылық бар. Келесі жылдың соңына дейін көп жылдық шөп алқабын 2500 гектарға жеткізу жоспарланған. Кеткен шығындарын өтеу бойынша, субсидиялау бойынша, бағыттар бойынша қазіргі таңда 4 миллиард теңге қаражат бөлінді. Инвестициялық жобаларды іске асыру, азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында республикалық бюджеттен қазіргі таңда 3 миллиард теңге қаражат күтілуде. Бұдан бөлек мал азығын дайындауға арналған техникалар жаңғыртуға 500 миллион теңге бөлініп, 16 трактор мен қосалқы бөлшектер сатып алынды. Сондай-ақ өңір биылдан бастап агроөнеркәсіп кешенін несиелендіру бойынша солтүстік Қазақстан облысының тәжірибесі бағдарламасын жүзеге асыра бастады. Жалпы құны 10 миллиард теңге болатын 4 жобаның сметалық құжаттары жасалып жатыр. Олар жүзеге асса, облыста құс еті мен жұмыртқа өндіру көлемі артып, көкөніспен қамту мәселесі шешімін таппақ. Елдос Кәкенов, Нұрбол Үздікбаев, хабар, Ұлытау облысы. Жуырда Астанада мектеппен бірге педагогтар да тапшы болуы мүмкін. 2030 жылға қарай бас қаланың өзіне 10 мың мұғалім керек деген болжам бар. Мұны тамыз кеңесінің өңірлік отырысында қала әкімі Жеңіс Қасымбек айтты. Биыл Астанада 28 мың бала бірінші сыныпқа барады. Мектептер бұған дайын ба? Орын тапшылығы мәселесі қалай шешіледі? Әріптесім Дана Алиева біліп қайтты. Ұршан Қапалбекова, екі баланың анасы, оқу мезгілі жақындаған сайын ана уайымы да басым. Себебі ол мен қызы оқитын сыныптарда 40 шақты бала бар. Оқу үлгерімдері төмендемес үшін Ұршан оларды қосымша үйірмелерге апаруға мәжбүр. Жыл сайын бұған 2 миллион 400 мың теңге жұмсаймын дейді. Ал балаларды басқа мектепке ауыстыруға мүмкіндік жоқ. Бірінші мәселе прописканың жоқтығы, екіншісі переполнение дейді. А қазіргі оқып жатқан мектебінде ол жақта да переполнены, бір сыныптың өзінде 40 балаға дейін барады. Ол жерде качественный білім ала алмайды. Қаладағы мектеп құрылысы сол күйі демография қарқынына ілесе алмай келеді. Биыл тапшылық шамамен 28 мың орынға жеткен. Сондықтан 8 білім ордасы 3 ауысымда жұмыс істеуге мәжбүр. Ал 16 мектеп шамадан тыс көп бала қабылдаған. Жауаптыларға мәселе қашан шешіледі деп сұрақты төтесінен қойдық. Жаңа оқу жылында біз жаңа 12 мектеп іске қосқалы отырмыз. Оқушы орын тапшылықтағы мәселесін шешетін боламыз. Жалпы қазір қалада 32 мектептің құрылысы жүргізіліп жатыр. Жылдың аяғына дейін біз 21 мектептің құрылысын аяқтайтын боламыз. Бүгінгі тамыз кеңесінде жауаптылардың айтқаны, биыл жайлы мектеп жобасы аясында қосымша 15, ал келер жылы 9 мектеп ел игілігіне тапсырылады. Осылайша 3 ауысымда 6 мектептің мәселесі биыл шешімін табады, ал қалған екеуі келер жылдың еншісінде қалады. Дана Алиева, Айбын Құсанбеков, Самат Сүлейманов, хабар. Елімізде таза Қазақстан мобильдік қосымшасы іске қосылды. Тұрғындар енді өз аймағының экологиялығына қатысты сауалдарын қалдыра алады. Бүгін эконауқан аясында Жамбыл облысындағы Ақыртас қалашығы күл қоқыстан тазартылды. Тарихи кешеннің аумағын жинауға Аманат партиясының өкілдері мен табиғат жанашырлары атсалысты. Жалпы таза Қазақстан науқаны басталғалы облыстағы саябақтар мен аулалар, ескерткіштер маңы тазартылып, 14,5 мың тонна қоқыс шығарылған. Түркістан облысында қоғамдық эко-бақылау республикалық акциясы басталды. Қоғамдық кеңес мүшелері Әзірет Сұлтан мемлекеттік тарихи мәдени қорық музейі аймағын тексерді. Айтуларынша, кесене маңынан сусын сататын орындар ашу керек, және қоқыс контейнерлер мен әжетханаларды көбейткен жөн. Республикалық акция 15 қыркүйекке дейін жалғасады. Бүгінге осы жаңалықтарымызды сондай Хабар Ньюс YouTube каналымыздан және әлеуметтік желілерден де көре аласыз. Хабар үзілмесін.